Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Адамзат еске аларлық бір нәрсе болғанға дейін дәуірден бірталай мерзім өтпеді ме? Шын мәнінде біз адам баласын біріккен тамшыдан жараттық. Оны сынаймыз. Сондықтан оны еститін, көретін қылдық. Расында оған тура жол көрсеттік. Мейлі шүкірлік қылсын, мейлі қарсы келсін. Әрине, қарсы келушілер үшін шын жырлар, боғаулар және жалындаған тозақ әзірледік. Әрине жақсылар жаннатты кәфір қосылған кеседен ішеді. Ол Алланың құлдары ішетін, қалаған жағына ағызатын бастау. Ол Алланың құлдары нәзірін орындайды, әрі апат етек алатын бір күннен қорқады. Тамақты жақсы көре тұра міскінге, жетімге және тұтқынға жегізеді. Олар, шын мәнінде сендерді Алланың ризалығы үшін тамақтандырамыз. Сендерден бір төлеу, алғыс тілемейміз. Расында біз түксиіп қатты томсарған күннен Раббымыздан қорқамыз. Дейді, сондықтан Алла оларды сол күннің апатынан сақтап жарық жүз әрі қуанышқа бөлейді. Оларды сабыр еткендіктері үшін жұмақ және жібекпен сыйлайды. Олар ол арада дивандарға жастанған түрде отырады. Олар онда ыстықта суықта көрмейді. Оларға пейіштің көлеңкелері иіліп, жемістері мүлде еріктерінде болады. Оларға күмістен ыдыстар, шыныдан құмыралар ұсынылады. Күмістен шынылары өлшеумен толтырылған болады. Пейіште оларға зәнжабил араластырылған ішімді кәсемен ішкізіледі. Ол пейіште сәлсәбил деп аталатын бір бастау бар. Олардың айналасында мәңгілік қызметші жастар болады. Оларды көрсең шашылған інжу деп ойлайсың. Сол жерге қараған сәтте нығмет, зор салтанат көресің. Олардың киімдері жұқа, қалың жасыл жібек, күміс білезіктермен безенген болады. Сондай-ақ Раббылары тап-таза ішімдік ішкізеді. Расында бұл сендердің сыйлықтарың, еңбектерің жоғары бағалануға лайық болды. Мұхаммед, расында біз саған Құранды аз-аздап түсірдік. Ендеше, Раббыңның үкіміне сабыр ет. Олардан күнәкарлар немесе қарсыларға бағынба. Ертелі кеш Раббыңның атын зікір ет. Кештің бір бөлімінде оған сәжде қыл. Әрі оны түн бойы дәріпте. Расында олар тез өтетін дүниені жақсы көріп, ауыр күнді арттарына тастайды. Оларды біз жаратып, буындарын бекіттік. Өмір бердік, егер қаласақ оларды ұқсастарына ауыстырамыз. Шын мәнінде бұл бір насихат. Енді кім қаласа, Раббына бір жол ұстар. 29. Сендердің қалауларың болмайды. Алла қаласа ғана болады. Расында Алла өте білуші, хикмет иесі. Алла кімді қаласа, мәрхаметіне бөлейді. Залымдарға күйзелтуші азап даярлады.